Сәлем, балақай! Бүгін біз көкөністермен танысамыз. Алдымен каналға тіркеліп, лайк басып қой. Қияр, қияр. Қызанақ, қызанақ. Асқабақ, асқабақ. Орам жапырақ, орам жапырақ. Пияз, пияз. Сәбіз, сәбіз. Кәді, кәді. Бұрыш, бұрыш. Баялды, баялды. Картоп, картоп. Сарымсақ, сарымсақ. Қызылша, қызылша. Жүгері, жүгері. Шалғам, шалғам. Ас бұршақ, ас бұршақ. Балақай, көкөністер адам ағзасына, денсаулыққа өте пайдалы. Аналарымыз көкөніс ұсынғанда, міндетті түрде жеп қоюымыз керек, өйткені бізге көп күш береді. Көкөністер бізге витамин болады. Ал видео ұнаса, лайк басып, тіркелуді ұмытпа. Алда көптеген қызықты, пайдалы видеолар болады.